қазақстанда саудадағы техникалық кедергілер мәселелері бойынша қол орталық іске қосылды ал отандық экспорттаушыларда ақпараттық қолдау үшін Европа, азия және Арап елдердің бірқатар елдеріне 500 өнім түрі бойынша өнімді экспорттау алгоритмдері зерделенді бұл ретте сауда және өнім сапасы саласында көптеген заңбұзушылықтар анықталды құс еті мен оны өндіруге қатысты жаңа техникалық тәртіп өз күшіне енді регламентке сәйкес құс етін сумен толтыруға тағамдық қоспаларды оның ішінде фосфаттарды консерванттарды және дәмді күшейткіштерді енгізуге де тыйым салынған жібіткеннен кейін өнімнен бөлінетін ылғалдың нормасы төрт пайыздан аспауы керек сондай ақ жоғары кернеулі және алкоголь өнімдеріне арналған тех регламент бекітілді өткен жылы екі мың бір жүз елу алты тексеру жұмысы жүргізілген по результатам этих проверок выявлены нарушения тексеру нәтижелері бойынша 1459 жағдайда бұзушылықтар анықталды бұл 68 пайызды құрайды бұзушылықтарды жоюға 163 ұйғарын берілді және жалпы сомасы 172,8 миллион теңгеге 202 қаулы шығара отырып әкімшілік істер қозғалды бұл 2021 жылға көрсеткіштен екесе артық талап бұзушылықтар әр өңірде түрлі сала бойынша анықталып отыр в медицинских учреждениях это бойынша 102 медициналық мекемеде 4643 тексерілмеген өлшеу құралы анықталды тексерілмеген құрылғылардың ішінде пациенттердің өмірі мен денсаулығына тікелей байланысты құралдар бар бұл узи аппараттары өкпені жасаны желдету дефибрилляторлар, пациенттің мониторлары ұрық мониторлары спирометрлер өткен жылдары халық пен бизнеске ұлттық стандарттарға тегін қол жеткізу қамтамасы етілді бизнесті қолдауға бағытталған шара өз жемісін берді благодаря данному решению нашему бизнесу осы шешімнің арқасында бизнеске 40 мыңға жуық стандарт алу кезінде көмек көрсетілді онда кәсіпкерлер 110 миллион теңгеден астам ақша өнімдеді бұдан басқа әрі бизнестің сұрауы бойынша халықаралық өңірлік және шет мемлекеттердің стандарттарын тікелей қолдануға рұқсат етілді бұл кәсіпкерлердің шығындарын қысқартуға өнімінің бәсекеге қабілеттілігін артыруға және отандық тауар өндірушілерге 8 миллиард теңгеден астам үнемдеуге мүмкіндік берді 2023 жылы ұлттық стандарттар бекітілді биыл жұмыстар атқарыла бермек омарова